Ешкім көмексіз қалмайды. Үкімет отырысында Олжас Бектенов тасқынан зардап шеккен тұрғындарға жан-жақты көмек көрсетілетінін айтты. Үйі зақымдалған отбасылар баспанамен қамтамасыз етіледі, ал жарамды нысандар қайта жөнделеді. Премьер-министр үкіметке бірқатар тапсырма жүктеді. Бұл Батыс Қазақстан облысындағы Подстёпный ауылы. Қаланың дәл іргесінде орналасқан елді мекенде 10 мыңға жуық адам тұрады. Көктемгі тасқын кезінде мұнда 20-ға жуық көшені су басып, үйлерге зақым келді. Ерлан Абуов осыдан 10 шақты жыл бұрын өз қолымен баспана тұрғызған еді. Тынымсыз төккен терді табиғи апат бірақ күнде зая кетірді. Ағаш пен қамыстың салынған ғой. Енді мына ағаштар шіріліп отыр. Мысалға мына ертең, например, ремонттаған жағдайда да астына ағаш шіріп, ертең бара-бара ол не түсіп кетеді деп ойлап тұрмын. Үстінде нагрузкамен. На полдардың бәрі енді пайдағасыз, енді оны көрініп отыр. Асты пока комиссия келіп кетті, енді ана оценщик келеді, күтіңдер дейді. Сол оценщик келгенше енді ештеңе қозғалмай тұрып, мыналарын енді хотя бы астын кептіре беруге үй өзіміз қона алмай жүрік. Тұрғындарға кейбір заңгерлер тегін кеңес беріп жатыр. Олар бір ай ішінде әкімдікке арыз жазып, зақымдалған баспанамен қатар дүние мүлікке қатысты шығынды есептету қажет екенін айтып отыр. Акимат 15 рабочих күннің ішінде қабылдап, шешімін шығарып, 3 күннің ішінде төлемін төлеп беру керек. Біз оларға арызды даже қалай жазу екенін көрсетеміз. Қандай дүние мүлкісі олардың зардап шекті, құжаттары дұрыс па, қаншама адам зардап шекті, киім кешегіне дейін жазуға болады. Соны өндіру үшін, заңды түрде өндіру үшін бізге дұрыс құжат жинау керек. Өзекті мәселе үкімет отырысында қызу талқыланды. Өнеркәсіп және құрылыс министрі тасқын салдарынан үйі зақымданған отбасыларды баспанамен қамту механизмі әзірленгенін айтты. Бұл тұста мемлекет тарапынан құрылысқа немесе жылжымайтын мүлікті сатып алуға қолма-қол ақша берілмейді. Ақтөбе, Қостанай облысында технологиялық тексеру жүргізіп жатырмыз. Осы жұмысқа жүргізуде. Басқаларды су кеткеннен кейін қараймыз. Зардап шеккен адамның таңдау бар, үй қайтып тұрғызу, немесе әкімдіктер екінші нарықтан пәтерлер алады. Бірақ жөндеу жұмысқа әкімат немесе құрылыс компанияның жөндеу жұмыс жасайды, немесе бірнеше өңірге әкіматтың шешімі болады, қолына қаражат береміз. Тек жөндеу жұмысқа. Үй қайтып тұрғызу үшін қаражат қолына бермейміз. Премьер-министр тасқын салдарын жою және тұрғындарды әлеуметтік қолдау шараларына қатысты бірқатар нақты тапсырма берді. Ол тиісті жұмыстардың жіті бақылауда болатынын ескертті. Қазіргі уақытта 11 мыңға жуық отбасы 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде төлем алды. Бұл үлкен жұмыстың басы ғана. Оған қосымша тағы 150 айлық есептік көрсеткішке дейін төлейтін боламыз. Оған адамдар тоңазытқыш, үстел, орындықтар, ыдыс-аяқ, киім-кешек сияқты жоғалған бірінші кезекте қажетті заттарды сатып ала алады. Ешкім көмексіз қалмайды. Бұл мәселелердің барлығы президенттің және менің жеке бақылауымда. Құрылыс және жөндеу жұмыстарының нақты жоспарын жасап, оның барлығын барынша қысқа мерзімде аяқтау қажет. Ақмола, Ақтөбе, Қарағанды, Қостанай және Павлодар облыстарында қауіптің беті қайтты. Қазір әкімдіктермен жаңа құрылысқа жер учаскелерін таңдау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Министр жалғыз баспанасынан айырылған саяжай тұрғындарына да қолдау көрсетілетінін мәлімдеді. Еркебұлан Смадияров, Жандос Битабаров, Қанат Махмұтов, 24 кезет.